Ұлбала, ай, Ұлбала, как обычно, екеу. Екі шоколад бере сал. Ас болсын, ас болсын. Короче, былай істейміз: технично, білдіртпей орнымыздан тұрып кетеміз, кәдімгідей кафеде отырған адамдар ұқсап. Ясно? Бір, екі, үш. Жақсы, сау болыңыз, біз кетіп бара жатырмыз. Жақсы, жақсы, жолдарыңыз болсын. Бауырым, тоқтай тұршы. Не? Ба? Сыртқы есік жауып кетіңдерші, өтініш. Иә. Короче, таппай қаламын ғой, тура алдына шыққан кезде ұстап аламын ғой жаңағыларды ше, прикинь, олар в шоке. Иә, анау қызыл бояу ше, айттым ғой саған. Аха. Все, досым, жұмыстан қуамыз. Не үшін қоштасып жатсың, тупой? Өзіңіз ғой, как обычно, шығып кетеміз деген. Обычно мен қоштасып кетемін. Ей, вот жап аузыңды. Өшесің, бақыттай сиренаны.